Өнер жылақтарына ойысақ, Павлодарда Қазақстан Республикасы президенті жандағы мемлекеттік басқару академиясының облыстық филиалында маслихат депутаттарына арналған біліктілік арттыру семинар басталды. Халық қалаулары бір апта бой жергілікті жерлерде өзін-өзі басқару қызметі тақырыбында арнайы курстан өтетін болады. Мұнда өңірді экономикалық, әлеуметтік жағынан дамыту бойынша дәрістер оқылмақ. Бұдан бөлек бюджетті игеру, жоспарлау мәселелері талқыға салынады. Семинарға облыстық мәслихаттың 32 депутаты қатысып жатыр. Семинар жалпы практикалық бағытталған, әлеуметтік, өңірдің әлеуметтік және экономикалық бюджеттік салалары бойынша барлық сұрақтар қарастырылған. Арнайы Астанадан, Алматыдан сарапшы спикерлер шақыртылуда. Олар өздерінің басқа өңірдегі депутаттарды оқытудағы тәжірибесімен бөлісуде. Депутаттар жан-жақты мамандық иелері ғой, әркім әртүрлі салада жұмыс жасайды, аудандардың облыстық мәслихат депутаттары бар. Сол үшін бұл енді депутаттардың біліктілігін арттыруға, ары қарай сапалы жақсы жұмыс жасауға, халықпен жұмыс жасау, экономика, өндіріс, жалпы былай кең масштабта депутаттар үшін біліктілігін арттыруда үлкен көмегі тиетін шара болады деген ойдамыз.